2 жылдан аса уақытқа созылған Қазақстанның дін қызметкерлерін аттестациялау аяқталып келеді. Осы күнге дейін 3000-нан астам имамдар мен молдалар емтихан тапсырып, солардың 233-і сынақтан сүрініпті. Бүгін Астана мешіттерінің қызметкерлері өз білімдерін дәлелдеуді бастады. Сынақ барысы жайлы тілші жалғастырады. Жанды қажаған талай сұрақ пен мешітке келген жамағатқа жауап беріп, уағыз айтатын Астананың имамдары мен молдалары бұл. Кезегін күткендер емтиханға дайындықтарын пысықтап тұр. Өйткені ғұламалар мен діни басқарма мамандары сынақ қабылдамақ. Құран Кәрімде неше пайғамбар жатыр? Құран Кәрімде 25 пайғамбар бар. Күнделікті жұмыс барысында мешітке келетін азаматтардың сауалдары тек дінге қатысты ғана емес, әлеуметтік, тұрмыстық түйткілдер жайында да болады. Сондықтан емтиханда исламдағы сенім мен құқық мәселелерінен бөлек имамдардың діни қызмет пен діни бірлестіктер туралы заң және еңбек кодексін білуі де тексеріледі. 3 жылдан кейін Алла қаласа және тапсырылады. Бұдан алған нәтижеміз солай болды. Енді 3 жыл бойы кітаптар қарап адам суып қалмастан әрдайым дайын жүру екен біз сезіндік. Аттестациялау 2013 жылы басталып, бүгінге дейін 3032 дін қызметкері сынақ тапсырыпты. Соның ішінде 233 маман біліктілігін дәлелдей алмай, 156-сы қызметінен босатылған. Алайда көбі жасының егде тартуы, денсаулық жағдайына байланысты өз өтінішімен жұмысынан алыныпты. Біздің мақсатымыз аттестациядан сүріндіңіз, енді сізге мешітте дін саласында орын жоқ, сізге бұнда жол жоқ деген сөз емес. Біз имамдарымыздың әлеуетін, білім деңгейін айқындадық. Ендігі мақсатымыз осы біздің мамандарымызды ары қарай жетілдіруіміз. Бүгінгі таңда мұсылмандар діни басқармасында 545 жоғары білімді және 797 орта білімді имам жұмыс істеп жатыр екен. Келешекте облыстық, қалалық және аудандық деңгейлердегі имамдарға діни біліммен қатар зайырлы оқу орнының дипломын алу міндеттелмек. Бақтыгүл Әлібай, Нүркен Тоқмұрзин, Қуаныш Омаров, Информбюро, Астана.